Біркен ұлттар ұйымы бас ассамблеясының 72-ші сессиясы аясында қазақстандық делегация бірқатар маңызды кездесулер мен кеңестер өткізді. Осы ретте еліміздің сыртқы істер министрі Оңтүстік Корея, Сирия, Бельгия, Болгария, Швеция және Сауд Арабиясынан келген әріптестермен екіжақты ынтымақтастық және халықаралық саясат мәселелерін талқылады. Қайрат Әбдірахманов Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының бас хатшысы және ақштың мемлекеттік хатшысының көмекшісімен де кездесіп, тиісті тақырыпты тілге тиек етті. Ол сондай-ақ бір ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің жаңадан сайланған тұрақты емес мүшелері Кувейт, Нидерланд, Перу және Польша өкілдерімен де көп жақты кеңес өткізді. Ал біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы елбасына ізгі ниетін жолдады. Ол Экспо 2017 көрмесінің ашылу салтанатымен Шанхай ынтымақтастық ұйымы саммитіне орай Астанаға жасаған сапарын жылы лебізбен еске алды. Антонио Гутерреш Қазақстан 2030 жылға дейін тұрақты даму бағытында атқарып жатқан еңбегі бойынша өзгелерге үлгі болатындай мемлекетте екенін атап өтті. Сондай-ақ еліміздің бітімгерлік мақсаттағы жұмыстарына оң бағасын берді.